Ауыл шаруашылық және ұлттық экономика министрлігі төтенше жағдай кезінде бағаны өсірмеуді тапсырса да, еліміздің бірқатар аймағында қымбатшылық байқалады. Басқасын айтпағанда, кәсіпкерлер министрлік бекіткен 9 тауардың тізіміне кіретін азық-түліктердің құнын аспандатып жіберген. Әсіресе, солтүстік Қазақстан, Қарағанды мен Ақтөбе облыстары көш бастап тұр. Мұнда ұн, күріш, қарақұмық пен күнбағыс майының бағалары шамамен 20%-ға өскен. Карантин кезінде Петропавлдың кейбір дүкендерінде азық-түлік бағасын негізсіз өсіріп жіберген туралы шағымдар тұрғындардың тарапынан көп түскен. Осыдан кейін дүкендер мен супермаркеттегі ең қажетті 9 тауардың шекті бағасына тексеріс жүргізген кәсіпкерлік бөлімінің мамандары бұл ақпаратты растады. Әсіресе сұйық май мен жарма өнімдерінің бағасын өсіріп жіберген. Мәселен, қарақұмық пен күріштің бір келісі 290 теңгеден аспау керек болса, дүкендерде 310 теңгеден еркін саудалап жатыр. Выше килограмма. Вот килограмм 313. Лева Толна. Да, оно 200... Ну, по-моему, 296 должно быть килограмм. Везде 20-30 тенге, везде есть повышение. Сауда орындарының өкілдері өз кезегінде қымбатшылықтың себебін сатып алу құнының өскенімен түсіндіреді. Жарма мен сұйық май оның бағасы сәуір айы басталғаннан бері қымбаттағанын жасырмайды. Вот первый сорт, есть только 319, то есть делим на 2, это получается 150-160, ну, грубо говоря, 160 тенге килограмм. А должно 135. Министрлік бекіткен 9 тауардың тізіміне кіретін күнбағыс майының шекті бағасы Қарағанды облысында 375 теңге. Дегенмен төтенше жағдай кезінде шарықтамау тиіс сұйық майдың құны қарыштап тұр. Қарағандылықтар кішігірім дүкендерден аталмыш тауарды 380 тіпті 400 теңгеге дейін сатып алатындарын айтады. Бұны дүкен сатушылар да жоққа шығармайды. Сөздерінше өңірде карантин басталмай жатып жоғары сұрыпты ұн бағасы да бірден 40%-ға өскен. Ол аздай бүгіннен бастап ас атасы нан 5 теңгеге қымбаттады. Дүкен иелері ауыл шаруашылық және ұлттық экономика министрлігі бекіткен бағамен жұмыс істесек шығынға батамыз деп отыр. Но сам факт того, что мы не можем себе в убыток торговать. Например, там поставили сахар, да, ну, 265 тенге. Нам привозят его по 240, но у нас даже 10% накрутки нету. А с учетом того, что сейчас такое положение, народу мало, маленькие магазины не выдержат. Ну, не объяснили, просто позвонили, сказали, будьте внимательны, хлеб подорожал. Ақтөбе карантинге жабылғаннан бері қаладағы ірлі ұсақты базарлар толық жабылып, тек ірі супермаркеттер ғана жұмыс жасап тұр. Алайда әкімдіктегілердің айтқан еттің бағасы мұнда әлде қайда жоғары. Мысалға сиырдың бір келсі 2500 теңгеден, ал жылқы еті 2600 теңгеден саудалануда. Ет әлеуметтік маңызы бар, азық-түліктердің қатарына жатады, сондықтан ондағы бағаны тұрақты ұстап 1800 теңгеден артық көтертпеуге тырысамыз деген әкімдіктегілер мұндағы еттің бағасының қанша екенін де білмейтін сияқты. Сиырдың еті қазір 1800-ден. Баға мәселесін оны қадағалаймыз. Бүгіннен бастап 2-3 күн бұрын біз ескерту жібердік. Егер сон негізсіз бағаны көтеретін болса, оны ертен шара қолданамыз. Ал ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев соңғы бір айда азық-түліктің бағасы бірден 9,13%-ға қымбаттағанын айтады. Сөзінше елімізде енгізілген төтенше жағдай кезінде жылдық инфляция 2020 жылға белгіленген нысаналы дәлізден азып 6,14%-ға бірақ көтерілген. Мұндай динамикаға көкөністердің маусымдық бағасымен қатар елімізде жарияланған карантиндік режим де қатты әсер еткен. Жанар Хожанова, Мирамгүл Салқынбаева, Руслан Хусайынов, Информбюро.